Әріткан таңнан береке күткен Таңшолпанның тұрақты көрерменіне қайырлы таң дейміз. Бүгін жұмыс аптасының соңғы күні, сол себепті барша көрермендеріміз енді лезде-лезде жұмыстарын бітіріп, демалысқа бір дайындықпен сондай көңіл күйде Таңшолпанды көріп жатыр деп ойдамын. Ал біз көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болу үшін барынша тырысып жатырмыз. Және де құнды-құнды жақсы тың ақпараттармен бөлісуді жөн санаймыз. Иә, 1 қыркүйек білім күніне де санаулы күндер қалды. Биыл оқу жылының ерекшеліктері мен мұғалімдер мәртебесі әліппенің мектеп бағдарламасына қайта енуімен білім саласындағы жаңалықтар қандай? Бүгін осы сұрақтарға жауап беру үшін білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мырза өзі келет деген алдын ала сіздерге хабарлама жеткізген едік. Дегенмен шұғыл жиналыс болып, ол кісі келе алмай қалды. Дегенмен уәде берді. Біздің көрермендеріміз үшін міндетті түрде келіп, маңызды сұрақтарға жауап береді. Ал қазіргі таңдағы туындап тұрған сұрақтарға жауап беру үшін, бұл сұрақтарға жауап берген құзыры бар маман келіп отыр. Білім және ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы Майра Мелдебекова. Бүгін бізде қонақта. Майра ханым, қайырлы таң. Қош келдіңіз, Майра ханым. Рахмет. Төрлетіңіз. Қайырлы таң. Төр сіздікі, жоғаршыңыз. Келесек, төрлетіңіз. Төрлетіңіз. Енді біз сәл беру отырсаңыз, бұл сіздің жарқын жүзіңізді біздің камераларымыз дұрыстап алсын. Қош келдіңіз, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Бірінші кезекте, енді 1 қыркүйек білім күні, көптеген өзгерістер бар. Кеше ғана тамыз конференциясы өтті. Осы турасында өзіңізбен сұхбаттасақ, біздің оқушыларымыздың ата-аналары, оқушылар қазір бізді тамашалап отыр. 19 миллион көрермені бар Таңшолпан. Енді қазір көптің көкейіндегі сұрақ, жаңа оқу жылы қалай болады? Эпидахуалға байланысты осы турасын айтып өтсеңіз. Қайырлы таң барша Қазақстан еліне. Жалпы жаңа оқу жылының ең негізгі ерекшелігі, биыл оқу жылы барлық 1-11 сыныптар үшін дәстүрлі форматта оқу жылын бастайтын боламыз. Енді жаңа оқу жылының ерекшеліктеріне келетін болсақ, бұл 1 сыныптардың мына 1 қыркүйекте жалпы әліппе және орыс сыныптарында букварь оқулықтарының қайтадан өздеріне пән ретінде еніп, сабақ барысында қолданатын болады, әліппенің енгізілуі деп айтуға болады. Негізгі методика Ахмет Байтұрсынұлының методикасына негізделген. Бұл мына оңайдан күрделіге, жеңілден жаңағы әріптерді жеке бірінші үйреніп, одан кейін буын сөйлемдер құрап үйренетін сондай методикамен негізделген. Сонымен қатар тағы да айтып өтетін болсақ, 45 минут болады сабақтардың барлығы. Бұл да бір мына өткен оқу жылында да біз жаңа әртүрлі форматта оқығандықтан негізгі жаңағы білім сапасындағы мәселелер туындады, оны барлығымыз білеміз, оны айтып жүреміз. Сонымен қатар осы білім олқылықтар деп айтамыз, енді өтпей қалған оқушыларымыздың түсінбей қалған тақырыптарының жалпы алдағы оқу жылдардың барлығында осыларды орнына қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүреді. Жалпы осы 5 минуттың өзі мектеп жаңа оқуда, жалпы оқу процесінде бұл кәдімгі жақсы бір академия өзінесін береді. 1 минуттың өзінде де мұғалімдер жаңағы сұрақ жауап алып немесе түсіндіріп үлгереді. Сондықтан да осы 45 минутте сол енгізіліп отырмыз енді. Жаңа оқу жолында. Жаңа айтып өттіңіз, өзіңіз расымен де ел күткен басты жаңалық бұл әліппенің қайта оралуы, мектеп бағдарламасына қосылуы. Бір өзгерістер бола ма, әлде сол баяғы әліппен ме бізде? Енді әрине қазіргі жаңа методикаларға байланысты бұрынғы әліппенің барлығын қазіргі оқушыларымыздың жалпы жас ерекшеліктеріне байланысты, қазіргі жағдайға байланысты барлығы жаңартылып енгізілді, бірақ енді негізгі принциптері сақталған. Енді баршамыз бүкіл халық болып қуандық әліппенің қайта оралғанда. Бұл туралы тіпті біздің тілшілеріміз эстрадамыздың жұлдыздарынан, актерлардан сұрақ қойған еді, осы оралуына байланысты өз пікірлерін білдірді. Ендіше кезек берейік. Ата-ана ретінде қуанамын осы әліппенің келгеніне. Барлығымыз төбеміз көкке бір елі ғана жетпей қалды. Себебі әрине әліппе деген ол бірінші әріпті танып, содан кейін ана тілге көшкен дұрыс деп ойлаймын. Міне мынау әліппенің қайтып келуіне министр мырзаға алғысымызды айтамыз. Шынымен қуанған ата-ананың біріншісі мен болдым деп айта аламын. Енді әліппемен қайтадан қауышу
қайтадан жүздесу не меніңше өте дұрыс нәрсе. Мысалға мен өзім қаншама уақыт өтіп кетсе де, әліппені ең бірінші ашқаным, әрбір әріпті үйренгенім, әліппенмен қоштасқан сәттерімнің барлығы жүрегімде мәңгілік сақталды. Сондықтан да методикалық тұрғыда да әліппенің балаға, ұстазға, жалпы осы халыққа берері өте көп қой деп білемін. Сондықтан енді әліппенің оралған мен үшін үлкен қуаныш. Әліппе деген сөздің өзі мен үшін бір өте бір әдемілік, жарқын, жайма шуақ, бір сондай ұғымдармен байланысты. Сондықтан әліппенің ортамызға қайта оралғанына өте қуаныштымыз. Міне енді біздің эстрадамыз жұлдыздар осындай өздерінің пікірлерін білдірді. Және мен ойымша бүкіл қазақ елі, қазақстандықтар осыған толықтай қосылады деген ойдамыз. Енді жаңа оқу жылы туралы әліппеден бөлек қандай жаңалықтарға толы болма, қандай өзгерістер болады? Енді эпид-ахуалға байланысты нақты ашық бағдарламасы туралы айтып өтсеңіз, қалай жұмыс жасайды? Жалпы иә, барлық дәстүрлі форматта бастаймыз дедік. Енді эпид-ахуалға байланысты санитарлық талаптардың барлығы сақталу керек әрбір мектептерде. Жалпы білім және ғылым министрлігі біздің мамандармен бірлесіп статистикалық барлық база мен жаңағы анализ жасап қарады. Жалпы еліміздегі қазір 95% мектептеріміздің барлығы бір және екісімен мына эпид-ахуалдағы жағдайға байланысты санитар нормаларды сақтап кедергісіз оқу процесін бастап кетуге толық мүмкіндігі бар. Енді қазіргі таңда мына 344 мектеп, енді бұл үлкен қалаларымыздағы, оның барлығымыз мына мегаполистер, Алматы, Нұр-Сұлтан қаласында, Шымкент қалаларындағы мына үш ауысымдық дейміз оқушылары, жаңа оқушылардың орын тапшылығы кездесетін мектептер, 344 мектеп. Бұл жерде енді 600 мыңға жуық бала оқушы оқиды. Бұл жердің жағдайлары қазір енді әрбір өзі түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, кейбір жаңағы пәндерді қашықтан оқытуға болады мүмкіндік. Сондықтан да мына 6 аптасындағы 6 күнге сол қалған пәндерді сыйдырып дәстүрлі форматта оқиды. Бұл енді осы негізгі сол қиын тудыратын мектептер осылай оқитын болады. Сонымен қатар енді барлық мектепте санитарлық ахуалды оны түсінікті. Өткен оқу жылынан бастап барлығында жағдай жасау, қалай талаптарды сақтау оны үйренген. Сонымен қатар ашық жүйесі. Ашық жүйесі де бар, белгілі. Бұл жерде енді мектептерде тек мұғалімдер, сонымен қатар енді ата-аналар, егер де бір мектепке шұғыл түрде келетін болып жатса, соның барлығы жалпы ашық жүйесімен кіретін болады. Сонымен қатар ата-аналар, иә? Ата-аналар, мұғалімдер, жаңағы техникалық басқа да қызметкерлер, оқушылардан бөлек барлығы. Оқушылардан бөлек барлығы солай кіретін болады. Түсінікті. Енді дәл қазір індеттің кесірінен анай заманда өмір сүріп жатырмыз. Алдағы бір айдағы жоспарымызды ретке алмаймыз, жоспарлай алмаймыз. Енді құдай сақтасын дегенмен сан эпид-ахуал ушығып кеткен жағдайда бір жоспар бар ма? Өзгерту немесе онлайнға қайтадан көшіру деген секілді, осы турасын айтып өтсеңіз. Жалпы енді әрине жағдайға байланысты икемдену бізде де дайындық жұмыстары болады. Ол енді оның екінші енді ол варианты, ол қашықтан оқыту болады, ондай формат. Егер де мүмкіндік оқуға, жа дәстүрлі форматта оқуға мүмкіндік болмаған кезде, бұл енді әрине дайындықтар бар. Оның негізгі бағыттары біз айтып өтеміз, жаңағы платформа болу керек, контенті болу керек электронды. Сонымен қатар жа педагогтарымыздың IT құзыреттілігі, оқушылардың жаңағы компьютер, ноутбуктар немесе смартфондарының болу, осындай екінші жағдайдың да варианттары енді ол болады. Ал енді былтыр қашықтықтан оқыды, онлайн оқыды, оқу сапасы өзгеріп кеткен жоқ па? Шамалы бір экзамендердің нәтижесі қалай болды дегендей? Жалпы енді әрине дәстүрлі формат пен қашықтан оқыту форматының сәйкес келмейді, айырмашылығы болады. Ол жерде жаңағы әртүрлі синхронды дейміз, педагогтарының түсінігі методикасында оны енді меңгерді, сондықтан да қиындық туындайды. Әрине ол сапаға да келіп өз несін береді. Сапа, біз қазір сол сапаны көтеру, ары қарай оны түсіріп алмау жұмыстарын барлығын жүргізудеміз. Енді жалпы біздің өзіміздің анализдерді қарасақ, мына математикалық бағыттағы пәндер, сол пәндердің жаңа сапалары кішкене төмендеген. Дегенмен енді бұл індеттің, қалай айтсақ болады, бүкіл
әлемге қойған талабы дәл осындай болды, онлайн болды, оны біздің оқушыларымыз, ата-аналарымызда түсінеді деген ойдамыз. Енді сіз болып, біз болып, оқушылардың білімін одан әрі арттырамыз деген ойдамыз. Енді күні кеше жақында ғана, кешейдіп, атамыз конференциясы өтті, мұғалімдердің, ұстаздардың дәстүрлі осы конференциядағы жаңалықтар мен көтерілген мәселелер туралы, мысалы, мұғалімнің мәртебесі, директорды тағайындаудағы өзгеріс туралы айтып өтсеңіз. Иә, жалпы ауқымды үлкен шара өтті деп айтуға болады. Мына осы пандемия індетінің негізгі жаңағы бір оң түсі деп айтатын болсақ, алатын болсақ, бұл мына видео байланыс арқылы кері байланыс жасау әрбір Қазақстан түкпір-түкпіріндегі мұғалім болсын, мектеп басшысы болсын, мектептермен кері байланыс жасауға мүмкіндігі болды. Енді осы мүмкіндіктерді пайдаланып, бізде тамыз конференциясында осы әлеуметтік желілерде барлық таралып, енді толық біздің педагогикалық қауым осы конференцияны мына тыңдады. Сонымен қатар мына Назарбаев зияткерлік мектептері бар. Басқа да өзіміздің Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық академия, білім академиясы бар. Бірлесіп осы білім саласының негізгі әртүрлі деңгей, барлық деңгей, барлық категория мұғалімдердің барлығына үлкен осындай тамыздың төртінен басталды негізгісі. Секциялық жұмыстармен осындай егжей-тегжей бәрі түсіндірілді. Енді сонымен қатар биылғы жылдың тағы да қазір мына білім туралы заңға өзгерістер енгізілді. Педагогтарды жұмысқа қабылдау конкурстық түрде болатын болады. Енді қазіргі таңда ол заңнан кейін нормативтік приказ жасалады министрлікте. Қазір ол приказ тиісті құзырлы органдарда келісуде. Мен юстицияда тіркелетін болады министрлігінде, әділет министрлігінде. Сон осы қазір шаралардан кейін өзі күшіне енеді. Бұл жерде конкурстық. Бұрын егерде мектеп басшысы өзі ғана бір тұлға ғана шешетін болса, қабылдау немесе қабылдамауды. Қазір енді ол конкурс нәтиже. Біріншіден конкурсқа дейін комиссия болады сонда. Конкурсқа дейін ұлттық біліктілік тест тапсыратын болады. Әр жаңадан келіп орналасып атқан мұғалім деп айту керек. Ол биыл бітірсін немесе бұрын бітірген болса, жаңадан мектепке келсе, өзінің пәні бойынша тест тапсырады. Алғаш келгендерге. Алғашқы келгендерге ғана, иә. Тест тапсырып, өзінің жаңағы деңгейін, сол пәнді меңгерудің соны, сол өзінің несі порогы бар, содан өткеннен кейін ары қарай екінші этапқа барады, екінші этап ол комиссия құралады. Сол мектептің методикалық кабинеттері, ұстаздар, сонымен қатарына тағы да ата-аналар несіне тарапынан да қатысуға болады. Және де өзінің жаңағы сауалнама толтырылатын болады, ол жерде барлық өзінің жетістіктері, сонымен қатар жаңағы квалификациялары, бәрібір бал-балмен өлшенеді, сол кезде неғұрлым жоғары, енді өзінің жаңағы магистратурасы болса, немесе стажы болса, немесе де басқа енді тіл меңгеріп осындай мүмкіндіктері болып жатса, мысалы қазір сол кезде де өзін ары қарай жоғары бал жинап өтіп кетуге, конкурстан өтуге болады. Яғни бірінші кезең тест тапсырады білім басқармасына, екінші кезең мектептегі комиссия қабылдайды. Yeah. Комиссия мектептің мұғалімдерінен, директорден құралады. Директор, мұғалімдер, ата-аналар да сондай үлкен комиссия болады. Енді кезінде көптеген енді әлеуметтік желіде у-шу шықты ғой, директорлердің жұмысқа қабылдауы турасында, енді алыс берістің турасында. Бұл жерде мұндай жағдайлардың толықтай жоққа шығарылуы. Әрине, біріншіден ол өзінің жаңағы бал жинаған кезде де қарайды. Егерде бірінші жаңа тест тапсырған кезде ол жерде де бал болады ғой. Неғұрлым жоғары бал болса, соғұрлым өз пәнін жақсы меңгереді деген сөз. Екінші жаңағы тағы да өзінің анкета болады. Сол жерде де зол тұрған кезде сауалнамаларға ол жерде де бал жинайды. Сосын бар конкурсқа барған кезде осының барлығы комиссия ескеріп, ең жоғары бал жинаған ол міндетті түрде өтеді. Барынша енді жемқорлықты түбінен жоюға үлес қосады деген ойдамыз қазір білім саласындағы. Енді директорлердің ауысуы туралы, тағайындалуы туралы қысқа нұсқа нақты айтып берсеңіз. Бұл жерде де қазір ротация деп айтамыз. Директорлердің ротациясы бұйрық, министрлігінің бұйрығы енетін болады. Қазіргі таңда бұл 7 жылдан астам жұмыс жасаған директорлердің барлығы ротациямен ауысатын болады. Сонымен қатар, егер де 4 жыл жұмыс деп жаңағы тәжірибесі бардан бастаймыз, егер де бір рет ол кісі бас тарталады директор ротацияға, егер де келіспесе, одан кейін екінші 7 жылдан кейін міндетті түрде ротация. Бұл біріншіден бір аймақтың ішінде ғана болады. Бұл жерде де егер де қала болса, сол қаланың ішінде, ауыл болса, егер де бір мектеп болған жағдайда енді неше түрлі сұрап жатады, ол кезде уже басқаша қаралатын болады.
жалпы бұл сапаны көтереді. Әрбір мектеп башысы, ол жақсы іскер, менеджер болу керек. Сондықтан әртүрлі деңгейдегі мектептерді, ол білім басқармалар жасайтын болады бұл ротация. Басқармалар өздері жаңа сараптама жасап, қай жақтың білім сапасын, немесе мектептің жұмысын ілгерілету керек болса, соған қарап отырып жасалатын болады. Түсінікті, рахмет көп-көп уақыт бөліп келгеніңізге. Бірінші кезекте және ата-аналарға, біздің көрермендерімізге білім саласындағы жаңалықтар туралы, өзгерістер туралы толығырақ түсіндіріп бергеніңізге. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы Майра Мелдебекова бүгін бізде қонақта болды.